Мен Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғары қазақ педагогикалық колледжінің филология бөлімінің 3-ші курс студенті Шапиева Камила. Бүгінгі біздің тақырыбымыз кітапхана мен кітаптың маңызы. Оқу мақсаты мәтіннен негізгі және қосымша ақпаратты көтерілген мәселені анықтауға бағытталған нақтылау сұрақтарын құрастыру. Бірінші тапсырма. Берілген мәтінді оқып, сұрақтарға жауап бер. Тапсырманың дескрипторы. Мәтінді оқиды 1 ұпай. Сұрақтарға жауап береді 1 ұпай. Барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Сондықтан да тапсырманы асықпай, мұқият, жинақы орында. Жарайсыңдар. Енді өздеріңді бас бармаға тіс арқылы бағалаңдар. Екінші тапсырма. Кітапхананың пайдасы тақырыбына мәтін құрастыр. Тапсырманың дескрипторы. Мәтін құрастырады 1 ұпай. Оқиды 1 ұпай. Барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Сондықтан да тапсырманы асықпай, жинақы, мұқият, орында. Жарайсыңдар. Енді өздеріңді шапалақ әдіс арқылы бағалаңдар. Үшінші тапсырма. Кітапханаға саяхат тақырыбына диалог құрастыр. Тапсырманың дескрипторы. Диалог құрастырады 1 ұпай. Оқиды 1 ұпай. Барлығы 2 ұпай. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Сондықтан да тапсырманы асықпай, жинақы, мұқият орында. Жарайсыңдар. Енді өздеріңді 2 жұлдыз, 1 тілек әдісі арқылы бағалаңдар. Біздің сабағымыз өз мәресіне жетті. Үй жұмысы, кітапхана жайлы қосымша мәлімет қарастыру. Сабақты қорытындылау үшін бағалау әдістері арқылы рефлексия жасаңдар.